Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ағаш отырғызу. Мақсаты болжалдық сан есімді қайталау. Ребята, тема сегодняшнего урока называется «Посадить дерево». Сегодня повторим с вами предположительные и числительные. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер емен, дуб, қайың, береза, терек, тополь, тоғай – это лес, тамыр, корень, аялау, беречь, көшет отырғызу, посадить саженцы. Қайталаймыз. Қайың, емен, терек, тоғай және көшет отырғызу. Жақсы балалар, жаңа сөздерді оқимыз, сөздікке жазамыз және есте сақтаймыз. Келесі, мына суретке назар аударамыз және сұрақтарға ауызша жауап береміз. Ребята, посмотрите на картинку и устно ответьте на эти вопросы. Балалар, бұл не? Ребята, это что? Бақшада не өсіп тұр? Что растет в саду? Сендерде бақша бар ма? Есть ли у вас сад? Сенің бақшаңда не өседі? Что у вас растет в саду? Ойланамыз. Содан соң жауап береміз. Жақсы. Енді келесі. Балалар, бұл суретте Қазақстанның халық әртісі Нұрғали Нүсіпжанов бейнеленген. Ребята, это народный артист Республики Казахстан Нұрғали Нүсіпжанов. Біз қазір осы кісі жайлы мақала оқитын боламыз. Ребята, мы сейчас будем читать статью про этого человека. Екінші тапсырма, мәтінді бірге оқимыз. Нұрғали ағаның ауласы ағашқа толы. 400-500 жеміс ағашы, алма мен алмұрттың 2-3 сорты, теректердің бірнеше сорты, қайың, емен табиғи долана жайқалып тұр. Бала кезімнен тау-тасты аралап, шөптің, ағаштың неше түрімен таныс болдым. Әлі есімде, 3-ші сыныпта оқимын. Балалармен таудан алма ағашты көріп, тамырымен қазып алып, аулаға келіп отырғыздым. Оны аялап күтуді әкем үйретті. Қазір ол жемісі бар үлкен ағаш болды. Мен 70-тен астым, ол 60-тан асты. Ағаш отырғызу осылай басталды. Кейін 15-20 түп алма ағашын отырғыздым. Олар да жемісін беріп жайқалып тұр. Қазақта атыдан мал қалғанша тал қалсын деген сөз бар. Тіпті ағаш өсіруді бала тәрбиелегенмен бірдей деп есептеймін. Табиғатты қалай аяласаң, ол саған солай жауап береді. Жақсы. Мәтінді тағы оқимыз. Түсінікті болу үшін аудармасымен танысамыз. Және келесі 3-ші тапсырма. Ауызша сұрақтарға жауап береміз. Ребята, если вы прочитали текст и поняли содержание текста, давайте ответим на данные вопросы по тексту. Бірінші, Нұрғали ағаның бағында қанша жеміс ағашы бар? Сколько фруктовых деревьев растет в саду у Нұрғали аға? Екінші, мақалада жеміс ағашынан басқа қандай ағаштар аталады? Про какие еще деревья говорится в статье? Үшінші, Нұрғали аға 3-ші сыныпта қандай ағаш отырғызды? Какое дерево посадил Нұрғали аға в 3-м классе? 4-ші, ол ағаш нешінші жылы өсіп тұр и сколько лет растет это дерево? Ребята, ответы на данные вопросы голосовым сообщением отправляйте своему учителю. Келесі 5-ші тапсырма. Болжалдық сан есімдері бар сөздерді теріп жаз. Ребята, прежде чем приступить к письменному заданию, вспомните про предположительные и числительные казахского языка, который мы с вами прошли, каким образом они образуются. Затем выполните 5-е задание, где нужно выписать из этих предложений те, где есть предположительные и числительные. Это задание письменное выполняете
в тетради. Келесі 6-шы тапсырмам. Оқығаның бойынша сурет сал. Балалар, мәтінді оқимыз, аударамыз және суретін саламыз. Ребята, прочитайте данный текст, самостоятельно его переведите, затем по прочитанному нарисуйте рисунок. Түсінікті болса, балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.